жастардың қоғамдағы орны және оларды не алаңдатады? Облыс әкімі Айдарбек Сапаров жалынды жастармен кездесіп, өзекті мәселелерді талқыға салды. Атышулы іске жақын арада нүкте қойылмақ. 2-ші жылу электр орталығындағы мұржаның құлауына байланысты 3 адам айыпталуда. Такымы тастай шабандоздар, білекті палуандар, құралайды көзге атқан мергендер. Бескөлде ұлттық спорт түрлерінен облыстық спартакиада бастау алды. Жалынды қыз жігіттердің мұн мұқтажы тыңдалып, еңбегімен көзге түскендер марапатталды. Бүгін аймақ басшысы Айдарбек Сапаров облыстық әкімдік қабырғасында жастармен кездесті. Басқосу халықаралық жастар күніне орай ұйымдастырылды. Өңір жетекшісі жалынды жастардың өңір дамуына зор үлес қосатындығына сенім білдірді. Сіздердің Солтүстік Қазақстан облысының гүлденуі жолында бар күштеріңізді салатындарыңызға сенімдемін. Және ол үшін мемлекет тарапынан барлық қолдау көрсетілетін болады. Алдымызда ауқымды жұмыстар, көптеген мәселелер бар. Облысымыздың әлеуметтік экономикалық дамуын арттыруда, халқымыздың әл-ауқатын өмір сүру деңгейін жақсартуда біз бірлесіп абыройлы еңбек етуіміз қажет. Жалпы бүгінде өңір халқының 25% жастардан тұрады. Өткен жылмен салыстырғанда қыз жігіттердің қатары 37 мыңға артқан. Бұл дегеніміз мемлекеттік жобалар мен облыста атқарылып жатқан жұмыстар оң нәтижесін беруде. Мәселен, биыл дипломмен ауылға бағдарламасы аясында ауылдарға 430 маман жіберілген. Оларға жиынтық көлемі 148,4 миллион теңге көтермеақы беріліпті. Айта кетейік, маусымда өңірде республикалық тұлға бол акциясы ұйымдастырылды. Шара жастарға жұмыс тауып, өз ісін ашуға деген алғашқы қадам жасауға мүмкіндік берді. Өңірімізді жылжымалы автобус аралады. Ондағы мамандар жастарға оларға арналған мемлекеттік бағдарламаларды түсіндірді. 18 бен 35 жас аралығындағы жандар мамандарға толғандырған сұрақтарын қойып жауап алды. Бұдан бөлек жыл басынан бері 139 азамат жастар тәжірибесі жобасы аясында тәжірибеден өтуге жіберілді. Тағы 133 жас маман алғашқы жұмыс орны ұрпақтар келісім шарты бағдарламалары бойынша жұмысқа орналастырылды. Биыл жас ел қозғалысын дамыту бағытында 665 адамды еңбекпен қамту көзделген. Кейін кезек сұрақ жауапқа берілді. Өңір жетекшісіне өз сауалын бірінші болып ерікті Әл-Фараби Мыңбай қойды. Азамат баспана мәселесін көтерді. Қазіргі таңда жастардың көбісі басқа дегендер кетіп жатыр. Ал осында тұрақтап қалу үшін осы пәтер мәселесі қалай шешіледі алдағы уақытта? Осы жерде сіздің ойыңыз. Осы ретте Айдарбек Сапаров дипломмен ауылға бағдарламасына тоқталды. Бұл жоба аясында елді мекендерге келген мамандарға баспана ұсынылады. Жергілікті кәсіпкерлер де жас еңбеккерлеріне үй салып береді. Кейін жастар ресурстық орталықтарының жетекшілері сөз алды. Ғабит Мүсірепов ауданындағы орталықтың директоры Инна Ербатырова қаржыландырудың аздығын алға тартты. Давайте мы рассмотрим данный вопрос и будем искать пути решения, как увеличить. Депутаты рассмотрят данный вопрос. Ал облыстағы еріктілер фронт офисінің жетекшісі Анастасия Волкова орталық қызметкерлерінің жалақысы төмендеді. Бұл мәселені де Айдарбек Сапаров бір жақты ететіндігін айтты. Жиын соңында өңіріміздің белсенді жастары марапатталды. Еңбегі еленгендердің бірі Мария Симонова. Алғыс хат нәзік жандыға ерікті болғандығы үшін емес, адам өміріне араша түскені үшін берілді. 1 января вечером проходила мимо, увидела, что... Оқиға биыл қаңтардың бірі күні болды. Жұмысшы кентінде бір үйдің қасынан өтіп бара жатқан едім, сол үйден өрт шығып жатқанын көріп қалдым. Әрине бірден көмекке ұмтылдым. Ойланбастан ішке кірдім. Әбден әлсіреп қалған 30 жастағы ер адамды сыртқа алып шықтым. Бұдан бөлек жиында қала мен аудандардағы ресурстық орталық жетекшілері мен еріктілері марапатталды. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. Өлкеміздің інжу маржаны Имантау Шалқар курорттық аймағы. Демалыс орны соңғы жылдары көптің аузында жүр. Былтырдың өзінде мұнда 62 бүтін 4 мың адам демалған. Қазіргі таңда табиғаты әсем жерде 42 туристік нысан бар. Оны қонақтарда жыл бойы қабылдайды. Жыл сайын мекемелердің материалдық техникалық базалары жаңғыртылады. Биыл 4 демалыс орны жөндеу көрген. Сондай-ақ бір футбол алаңқайы салынған. Жыл басынан бері туризм бағытына 5,56 миллиард қаражат бөлінді. Оның 1,2 миллиард теңгесі осы Имантау Шалқар курорттық аймағына бағытталды. 7 инвестициялық жоба қолға алынып отыр. Біз көп уақыт бойы демалыс орнына ірі инвесторларды тарта алмадық. Себебі бас жоспар дайын болмады. Былтыр бас жоспар бекітілді. Қазір инвестор қонақтарды жыл бойына қабылдайтын эко-қонақ үйлер, глэмпингтер мен автокеруен салуға жобалық сметалық құжат әзірлеуде. Инвестиция көлемі 4,5 миллиард теңге.
Имантау мен Шалқарда байланыс та бір жақты етілмек. Қазір интернет сапасын жақсарту мақсатында Транстелеком акционерлік қоғамы 6 антенна құрылымын тұрғызу үшін жобалық сметалық құжаттама дайындауда. Қиын мәселелер шешіліп, ұсақтау деген сол күйі қалмай ма? Әңгіме қоқыс жәшіктері мен әжетхана жайлы. Қоғамдық кеңес қатысушыларын бұл сұрақты толғандырады. Қанат Шамшудинов көпшілікке мәселе бақылауда деді. Көкшетау ұлттық паркі барлық бизнес субъектілерімен келісім шартқа отырды. Оның негізінде кәсіпкерлер әжетхана мен қосымша қоқыс жәшіктерін орнатады. Тиісті жұмыс басталып кетті. Жиында көтерілген екінші сұрақ тұтынушылар құқықтарын қорғауға қатысты болды. Биыл бейінді департаментке 300-ге жуық шағым түскен. Өз наразылықтарын тұрғындар хат түрінде жолдаған. Жерлестеріміздің айтуынша кейбір сауда нүктелерінде тауардың бағасы көрсетілмейді. Сатушыдан сұрап қана білуге болады. Мұндай бұзушылықтар көбіне базарларда тіркеледі екен. Превышение торговой надбавки на социально значимые. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын бейберекет көтеру. Бізге мұндай да шағымдар түсіп жатады. Өтініштер қаралды, фактілер расталды. Жұмыртқа мен май және тұз бағасы көтерілген. Кәсіпкерлер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Департаменттің аудандарда қызметкерлері жоқ. Сол себепті көбіне шағымдар қала тұрғындарынан келіп түседі. Дегенмен Шалғайдағы елді мекен тұрғындары осы мамандардың көмегіне жүгіне алады. Алдыр Айтбаев, Азамат Таймұқан, МТРК. Аленушка балабақшасының іргесі 1966 жылы қаланған. Жарты ғасырдан астам уақыт бойы жаңартылмаған білім ордасында биыл алғаш рет күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Ғимараттың қасбеті, шатыры мен кіреберісі жөнге келтірілмек. 100-ге жуық тәрбиеленушісі бар балабақшада жөндеу жұмыстары жоспар бойынша 8 тамызға дейін аяқталуы тиіс. Біз бұл жөндеу жұмыстарын ұзақ уақыт күттік, себебі шатырдан су ағып ғимаратта тозды. Жөндеу жұмыстарымен 2 бригадалық топ айналысып жатыр. Жөнделген балабақшамыз жылы әрі жайлы болады деп үміттенеміз. Күрделі жөндеу жұмыстары Дарын мектеп лицейінде де жүргізіліп жатыр. Мұнда білім ордасының жылыту жүйесі толығымен жаңартылады. Күрделі жөндеуге 80 миллион теңге қаражат бөлінген. Жұмысты Тілек 20-30 серіктестігі атқарады. Жоспарға сай жөндеу тамыз айының 9-ына дейін жүргізіледі. Также в нашей школе произведен капитальный ремонт входной группы. Жылыту жүйесінен бөлек мектептің кіреберісіне де күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Барлық жұмыс 85% аяқталды. Мектеп оқушылары үшін ғимараттың жайлы әрі қолайлы болуына бар күшімізді саламыз. Тілек 20-30 мердігер компаниясы нысанды уақытылы толығымен тапсыруға уәде берді. Биыл облыс орталығында 17 мектеп пен 2 балабақшада күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Ол үшін республикалық бюджеттен 668 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл ақшаға білім беру ұйымдарының терезелері, су жабдықтауы мен жылыту жүйелері, қасбеттері, спорт залдары қалпына келтіріледі. На трех объектах у нас капитальный ремонт уже завершены полностью. Үш нысанда күрделі жөндеу толығымен аяқталды. Жақын арада тағы бірнеше нысан тапсырылады. Қалғандарында жұмыс кестесіне сәйкес тамыз айының соңында аяқталады. 24-ші және 31-ші мектеп бойынша бірқатар мәселе болды. 24-ші мектепте бүгінгі күні жұмыс күшейтілді. Белгіленген мерзімге дейін үлгереміз деп ойлаймын. 31-ші мектепте де мәселе шешімін табуы тиіс. Кешегі күні нысанға қосымша жұмыс күші тартылды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен биыл халықтың әлеуметтік осал топтарынан шыққан 400 мыңнан астам бала материалдық көмекпен қамтылады. Әр білім алушыға киім-кешек пен кеңсе тауарларын сатып алуға 40567 теңгеден беріледі. Қаражат ата-аналардың есеп шоттарына аударылады. Жалпыға бірдей оқыту қоры атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардан шыққан балаларға сондай-ақ жан басына шаққандағы орташа табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен отбасылардың балаларына материалдық көмек көрсетеді. Жаңа оқу жылы қарсаңында жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар мен төтенше жағдайға тап болған оқушылар да қаржылай көмек алады. Оның ішінде Абай облысындағы апаттан қаза тапқан орманшылардың балалары да бар. Петропавлда екінші жылу электр орталығында мұржаның құлауына қатысты істі қарау аяқталуға жақын. Алғашқы тыңдау қаңтардың 10-ы өткен болатын. Бұл дерекпен бізбен Неделя СК газетінің редакциясы бөлісті. Айыпталушылар орындығында 3 адам отыр. Нысанның бұрынғы директоры Ержан Қоңырбаев, бұрынғы бас инженер Сергей Тарохти және қазандық цехының экс-бастығы Сергей Марченко. Олардың төтенше жағдайға дейін өз лауазымдарында жұмыс істегендеріне бір жылда болмапты.
Үшеу де станция құрал жабдықтарын дұрыс пайдаланбады және өз міндетіне жауапкершілікпен қарамады деп айыпталуда. Соңғы сот отырысында айыпталушылардан жауап алынды. Жылы электр орталығының экс-директоры Ержан Қоңырбаев нысанның күйі әуелде мүшкіл болғанын айтты. Сотта мұржаның апатты жағдайда деп танылған бөліктері 2017 жылы күрделі жөндеу кезінде уақыттың жетіспеуінен қамтылмай қалған. 2022-нің наурызында мұржа дәл сол тұсынан бөлініп түсті. Станцияның бұрынғы бас инженері Сергей Тарохти де бұған қатысы барын мойындап отырған жоқ. Ол өз міндеттерімді орындауға жауапкершілікпен қарадым. Нысандағы жабдықтар тозып тұр деді. Айыпталушылар оқиғаның алдын алу мүмкін болмағанын айтты. Урал мотоциклын тізгіндеген 42 жастағы ер адам екі бірдей заңсыз мылтықпен ұсталды. Ол 28 шілдеге қараған түні Далматова ауылында қолға түсті. Профилактикалық іс-шара жүргізіп жүрген тәртіп сақшылары түн ішінде сөндірулі шамдар мен жол бойында жүрген күдіктіні байқайды. Тексеру барысында тұрғының жүргізуші куәлігінің жоқтығы анықталды. Ал мотоциклді тінту кезінде ТОЗ 18 мылтығының 2 данасы табылады. Ер адам қос қаруды тауып алды деп отыр. Тиісті тергеу басталып, көлік арнайы тұраққа қойылды. Құрақсыз рөлге отырған үшін күдікті әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Президенттің жарлығымен құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің басқармасы департамент болып қайта құрылды. Аталған ведомствода мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметі туралы барлық дерек жинақталады. Алғашқы 6 айдағы ақпар мынадай. За 6 месяцев истекшего года. Алғашқы жартыжылдықта облыс аумағында қылмыс 20.1% төмендеді. Жекелей тоқталсам, қасақана кісі өлтіру 46.2, тонау 21.7, ұрлық 24.8, ал алаяқтық 13.1% азайды. Төменде үрдісі Тайыншадан басқа аумақтың барлық ауданында байқалады. Заңның алажібін аттау қоғамдық орындарда әлі де тіркеледі. Дегенмен бұл бағыттағы бұзушылық өңірімізде қаңтар-маусым аралығында 9.7% төмендепті. Журналистермен жүздесуде департамент бастығы Шоқан Құлданов қылмыс картасы жайлы да баяндады. Комитет порталында орналасқан карта кез келген адамға көмегін тегізеді. Нажав на интересующую область в диаграмме распределения преступлений по областям можно увидеть. Картадағы облысты таңдау арқылы сол өңірде тіркелген барлық қылмыспен танысуға болады. Заң бұзушылық қай жерде және нешеде жасалды? Қандай факты тіркелді? Міне осындай сұрақтарға жауап табылады. Динамикаға сүйене отырып, қаланың, ауданның ең криминогендік тұстарын да анықтай аламыз. Бұл баспаналарда немесе жолдарда кез келген адамға қажет дерек деуге болады. Баспасөз конференциясында департамент көрсететін мемлекеттік қызметтер жайлы да айтылды. Қызметтің бірі соттылықтың болу немесе болмауы туралы анықтама беру. Қағаз нысанында соттылықтың болу не болмауы туралы анықтаманы тек қана шетелге шыққан кезде ғана ала алады. Ал Қазақстан аумағында осы анықтама электрондық үлгіде жүргізіледі. Сотталығының болу не болмауы туралы анықтамада Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 79-шы және 83-ші баптарына сәйкес сотталығының өтелуі және алынуы ескеріле отырып беріледі. Департамент бұдан бөлікті қызмет түрлерін көрсетеді. Олармен egov.kz порталы арқылы жақынырақ танысуға болады. Байболат Бектемірұлы, Шерняз Иманов, МТРК. Екі жылы шілденің 30-ын Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясы адам саудасына қарсы күрес күні деп бекітті. Қазақстанда жыл сайын адам саудасына қатысты 100-ге жуық қылмыстық іс қозғалады екен. Ал еңбекті заңсыз пайдалану бойынша соңғы 5 жылда 35 іс тіркеліпті. Оның ішінде 25-і шетелдік азаматтарға қатысты. Бұл туралы Елордада өткен брифингінде айтылды. С начала года зарегистрировано 110 преступлений данной категории. Жалпы жыл басынан бері 110 қылмыстық дерек анықталды. Оның 5-еуінде адамды пайдалану мақсатында заңсыз бас бостандығынан айырған. 14 жағдайда жезөкшелікпен айналысқан. Оның ішіндегі 7-еуінде кәмелетке толмағандар анықталды. Адам саудасына қатысты 24 факті белгілі болса, ондағы жасөспірімдердің саны 16. 67 жағдайда жеңгетайлық жасалған. Соңғы 5 жылдың ішінде елден сыртқа шыққан 58 азаматша шетелде жүріп жеңгетайлықтың тұзағына түскен. Адам саудасына кез болып жапа шеккендерге құқықтық және психологиялық көмек қажет. Елімізде осындай жандарға арналған 16 қызметтері бар. Қазіргі таңда бізде республика бойынша 123 адамға қызмет көрсететін 14 дағдарыс орталықтар ашылып жұмыс жасап жатыр. Тағы да айта кететін министрлік тарапынан арнаулы әлеуметтік қызмет
қызметтер 8 бағытта көрсетіледі. Бұл әлеуметтік тұрмыстық, әлеуметтік медициналық, әлеуметтік педагогикалық, әлеуметтік психологиялық, жұмыспен қамту мәселелер, содан бастап әлеуметтік құқықтық арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсетіледі. Былтырғы жылдан бастап мы включили и иностранных граждан, шетелдік азаматтарға да қазіргі таңда арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсетіліп жатыр. Қылмыстың құрбаны болуға әкелетін факторларды жіпке тізе берсек өте көп. Мәселен, жұмыс іздей жүріп алданады. Бәзбіреудің қолында күшпен отырып құлдықтың қамытын кет. Не болмаса, адал еңбегінің ақысын ала алмай шырпыр болады. Ол-олма, кейбірі жаңа туылған шақалақ сәбиін сатады. Ал біреулер діни сауатсыздықтың салдарынан опық жеп жатады. Адам сатуға алып келетін бір фактордың біреуі діни тәуелділік. Оны сенім наным арқылы байлау. Яғни сенің осы жолға сенім арқылы оған енді вербовать етіп, сол арқылы осы сенім арқылы неше түрлі жат ағымдарға немесе жаңағы теріс лаңкестік іс-әрекеттерге бопсалау мәжбүрлеу фактілерді адамдар кездеседі. Өйткені жасыратын жоқ, әсіресе бұған ең көбінесе жастар елініп қалуы мүмкін діни сауатсыздықтан. Сондықтан адам саудасына түптің түбінде алып келетін барлық мәселелерді біз кесімді түрде тоқтатуымыз керек. Оған бірден бір үлес қосатын біздің руханиятымыз. Айта кетейік, 2018 жылдың 10 қаңтарында елімізде жәбірленушілердің өтемақы қоры туралы заң қабылданған болатын. Осы заңның 6 және 7 баптарына сәйкес қылмыс құрбаны болған адам 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өтемақы ала алады. Ал қылмыскерлерге қандай жаза қарастырылған? Бұл туралы Атырау облыстық адвокаттар алқасының адвокаты Тілек Хамитов айтты. Қазақстан Республикасының Конституциясының 12 бабында адамның құқықтары мен босындықтары кепіл беріледі деп нақты көрсетілген. Бұл жерде тек қана Қазақстан Республикасының азаматтары ғана емес, жалпы шетел азаматтары да Қазақстан Республикасының аумағында белгілі бір құқықтар мен босындықтарға ие және оған Қазақстан Республикасы кепіл беріп отыр. Сонымен қатар адам саудасына келетін болсақ, бұл қылмыстық әрекет болып табылады және Қылмыстық кодекстің 128 бабында адам саудасына қатысты арнайы бап қарастырылған. Және осы бапта адам саудасымен айналысқан адамдарға қатысты, қылмыскерлерге қатысты 4 жылдан 15 жылға дейін жаза бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Жалпы Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша әлемде жыл сайын 25 миллион адам саудасының құрбаны болады екен. Аснури Абдулла, МТРК. Өңірде интернет алаяқтықтан зардап шегу жағдайлары жиілеп барады. Олар көбінесе егде жастағы адамдарды алдап арбауда. Оларға туыстарың жол көлік апатына кінәлі. Жауапкершіліктен жалтару үшін ұсынылған шотқа осынша қаражат аудару керек деп хабарлайды. Қазір полиция қызметкерлері теріскерліктердің сан соғып қалуын азайту үшін бақ пен әлеуметтік желілерде алаяқтардың алдау схемаларын түсіндіріп жатыр. Жалпы жыл басынан бері облыста алаяқтықтың 342 фактісі тіркелді. Бір шілде айының өзінде осындай 40-тан астам жайт болған. София 505 знаете, да? Получается, еще убрали. Она еще даже высохнуть не успела. У меня я утром ее убирала. Қазір қаладағы жеке тұрғын үйлердің маңында дәл осындай көріністі жиі көруге болады. Шабылған шөп жиналмайды. Оған қоса түрлі қоқыстар да шашылып жатады. Полицейлер мұнымен күресуде. Нақтырақ айтсақ, мамандар арнайы рейдте петропавлдықтармен кездесіп, абаттандыру ережелерін түсіндіруде. Шара барысында ортақ тәртіпке мойынсұнбағандарға ескерту жасалады. Петропавл қаласының учаскелік полиция инспекторлары мен қаланы абаттандыру ережелері бойынша іс-шаралар жүргізуде, рейдтік іс-шаралар. Іс-шаралардың барысында тұрғындарға ескерту жасалуда абаттандыру ережелері бойынша, және де бұл абаттандыру ережелері бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде 505 бабында әкімшілік жауапкершілік көзделген. Статистика ұсынамыз. Жыл басынан бері облыс орталығында абаттандыру ережелерін бұзудың 2700-ден астам фактісі тіркеліпті. Оның 2615-і бойынша ескерту жасалған. Гүлден Сембаева облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Где
Ұлттық спорт десе делебесі қозатын жұртшылық Бескөл ауылына жиналды. Атжарыс, қазақ күресі, көкпар және тағысын тағы. Кешкі 9-да басталған ұлттық ойындар спартакиадасына жиналған халықтың қарасы қалың. Іс-шараның шымылдығы би қойылымымен ашылды. Барлығы жоғары деңгейде ұйымдастырылған, киіз үйлер де құрылыпты. Ақ орамал тағынған келіншектер күбімен қымыз пісіп бауырсақ дайындауда. Бата менен ел көгерер, ақ тілек қашанда жанға қуат береді. Игі дәстүріміз бұл күні де ұмыт болмады. Осы сәтте ауылға сыйлы қарияға сөз берілді. Жүзерің мұхит көл болсын, сенерің ел болсын, дұшпаның қара жер болсын. Ақ батадан кейін облысымыздың барлық аудандарынан аттың құлағында ойнап, жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар болған озық спортшылар таныстырылды. Қазақи нақышта киінген ұл-қыздар бір-бір атты тізгіндеп ортаға шығып бастады. Аудандарының аты жазылған туды көкке желбіретті. Аманғали Бекболатов Қызылжар ауданының мықтысы. Тепсе темір үзер көкпар мен бәйгені назарсыз қалдырмайтын көрінеді. Жалпы дайындық өте жақсы. Құдай қаласа, соңғы күні итог бойынша Қызылжар ауданы бірінші орын алады деген ойдамын. Жалпы біздің қызылжарлықтар ақ бидай болсын, ұлттық спорт түрлері болсын, жыл сайын үштікті. Еңкейген кәріден еңбектеген балаға дейін осы жерде жарыс үшін жан-жақтан жиналғандар, өз аудандарының жанкүйерлері де жоқ емес. Шара оңды өтіп отыр. Бәрі де көңілден шығып жатыр енді. Халық жиналды, жарыс, ат жарыс. Соны көруге келдік. Міне бүгін Қызылжар ауданына, Ақжар ауданынан келіп отырмыз. Осында өте жақсы шара болып отыр. Дайындығы бар, өте тамаша, керемет. Бағана біраз аударыспақ деген біраздарын көрдім. Сондай тамаша, қандай әдемі қазақтың жігіттері. Мықты-мықты жігіттер. Іс-шара әрі қарай шоумен жалғасты. Бишілердің отшашумен бибелегендері көздің жауын алады. Жалпы дүбірлі дода 12 спорт түрінен тұрады. Қатысушылардың саны 800-ге жуықтап отыр. Данная спартакиада проходит у нас ежегодно. Бүгін жыл сайын өткізілетін спартакиаданың ашылу салтанаты болып жатыр. Бұл жарыстың мақсаты ұлттық спорт түрін жаңғырту. Біз бүгін жеңімпаздарды спорттың екі түрі бойынша анықтадық. Бірінші қазақ күресі бойынша Аққайын ауданы жеңді. Екінші қол күрестіру бойынша қызылжарлықтар топ жарды. Спартакиада шілденің 29-ына дейін жалғасады. Ақжүніс Мұхатай, Шернияз Иманов, МТРК. Санаулы күннен кейін жаздың соңғы айы басталады. Бұл айда қазақстандықтар қанша күн демалады? Сонымен аптасына 5 күн жұмыс істейтіндер осы айда 8 күн тынығады. Ал аптасына 6 күн еңбектенетіндер үшін 6-сы мен 13-ші және 20-сы мен 27-сі демалыс күні болып есептеледі. Айдың соңында, яғни тамыздың 30-ы ел тұрғындары Конституция күнін атап өтеді. Атаулы мейрам бұл жолы сәрсенбіге түсіп тұр.